Мемлекет басшысының Шығыс Қазақстанға сапары түстен кейін облыс орталығында жалғасты. Президент Өскеменде жергілікті қоғам өкілдерімен кездесіп, әрі өндіріс ошағында болды. Қасым-Жомарт Тоқаев өңірдің өзекті мәселесі ретінде экология мен шағын және орта бизнес үлесінің төмендігін атады. Сондай-ақ әкімдерді жаңа жұмыс орындарының саны мен тұрмыс сапасының деңгейімен бағалайтынын мәлімдеді. Өскеменнен әріптесім Дулат Абибуллаев. Шығыс Қазақстан облысы 15 ауданы. Облыс орталығын қосқанда 4 қаласы бар, елдегі ірі өндірістік өңірлердің бірі. Президенттің облыс орталығындағы жұмыс сапары Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінен басталды. Қасым-Жомарт Тоқаев «Ұлы дала алтыны» атты көрмені тамашалады. Онда ежелгі Берел қорғанынан табылған жәдігерлер қойылған. Оның ішінде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүргізілген соңғы археологиялық жұмыстардың жетістіктері көрсетілген. Ал облыс жұртшылығымен кездесуге қоғам белсенділері мен ақсақалдар, кәсіподақ жетекшілері, әлеуметтік сала мамандары мен кәсіпкерлер және жастар қатысты. Жиында мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асу барысы мен облыстың әлеуметтік экономикалық ахуалы жайлы ақпарат тыңдалды. Президент Шығыс Қазақстандықтарға Нұрсұлтан Назарбаевтың барлық идеялары мен бастамалары жалғасатынын жеткізді. Ендігі басымдық саясат сабақтастығы болмақ. Яғни мемлекеттік бағдарламалар жалғасып, оларды дамыту және қоғамдық тұрақтылықты қамтамасыз ету басым бағыт болмақ. Знаете, что сейчас мировая конъюнктура. Әлемдік нарықта шикізат бағасы қолайлы болып тұр. Дегенмен үкіметке, әкімдерге еркінсуге жол жоқ. Мен бюджетті қайта қарауды тапсырдым. Экономиканың дамуына әсер етпейтін, әлеуметтік мәселені шешуге көмектеспейтін бюджет шығындарын қысқартамыз. Президент Өскеменде барлық облыс әкімдеріне құлақ қағыс жасады. Ендігіде олардың жұмысы жаңа жұмыс орындарының санымен, еңбек ету жағдайымен және халықтың тұрмыс сапасымен бағаланады. Сондай-ақ басымдық беретін салаларды айқындап берді. Атап айтсақ, туризмді дамыту үшін Алматы облысымен бірігіп, ортақ жолдарды жөндеу, шырайлы Шығыстағы қасиетті орындарды қол жетімдету, олардың мәртебесін арттыру. Президент көп балалы аналардың жәрдемақы мәселесін шешуге барлық әкімдерге бір апта уақыт берді. Тағы бір қиын мәселе – экология. Мені экология әсерінен облыста жүрек қан тамырлары аурулары мен қатерлі ісік ауруларының артып кеткені қатты алаңдатады. Олардың көрсеткіші республикадағы орташа көрсеткішпен салыстырғанда 1,5 есе көп. Сондықтан да үкіметке, облыс әкіміне, үкіметтік емес ұйымдармен және кәсіпорындармен бірігіп бұл мәселені шешуді тапсырамын. Мемлекет басшысының өңірдегі сапары Қазцинк кәсіпорнында жалғасты. Шығыс Қазақстан облысындағы ең ірі кешенде алтын, күміс, мырыш, мыс, қорғасын өндіретін 5 бірдей зауыт бар. Президент зауыттағы тың технологиялармен танысты, еңбек адамдарымен тілдесті. Кәсіпорын былтыр парыз жүлдесін иемденген, сондай-ақ үкіметтің бастамасын қолдап, биылдан бастап барлық жұмысшылардың жалақысын көтерген. Президент мұндай тәжірибені өңірдегі өзге де кәсіпорындарға таратуды тапсырды. Себебі халықтың тұрмыс сапасын арттыру мемлекеттің, үкіметтің, министрлер мен әкімдердің елбасы жүктеген басты тапсырмасы. Дулат Абибуллаев, Қанат Жұмабеков, Дархан Жұмашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Шығыс Қазақстан облысы, Өскемен.